Астана опера театрының камералық залында камин жанындағы кеш атты концерт өтті. Роман сиқыры топтамасындағы кеште опера солистері мен оркестр артистері өнер көрсетті. Олардың орындауында Чайковский, Римский-Корсаков, Рахманинов сынды шоқтығы биік композиторлардың бірегей туындылары шырқалды. Эмоции совершенно. Шығарманы орындау барысында әртүрлі күй кешеміз. Әсіресе концерт кезінде шабытымыз ашыла түсетіндей. Меніңше бұл сезімді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Өйткені дәл сол кезде бұл сенің сүйіктісің екенін, таңдаған жолыңның дұрыс екенін түсінесің. Кеште Жәмила Жарқынбаева, Әсем Сембина, Шахимардан Әбілов сынды өнер майталмандары тыңдармандардың құлақ құрышын қандырып, жиналғандардың ыстығы ықыласына бөленді. Сонымен қатар концертте өнермен көпшілікке танылып үлгерген жастарды өнер көрсетті. Солардың бірі Чайковский атындағы 10-шы халықаралық жасөспірімдер байқауының лауреаты Ақбике Алғи. Қазіргі күні ол Австриядағы Моцартеум университетінде скрипка сыныбы мамандығы бойынша білім алып жатыр. Қаршадайынан өнерге жақын Ақбике шетел сахналарында қазақ композиторларының туындыларын паш етуді армандайды. На скрипке я играю. Мен 5 жасымнан бастап скрипкада ойнаймын. Музыканттар әулетінде дүниеге келгендіктен бұл біздің қанымызда бар деп ойлаймын. Сәуір айында концерт беруді жоспарлап жүрмін. Мүмкін өзім білім алып жатқан университетте өткіземіз. Ол қазақстандық композиторларға немесе қазақ музыкасына арналған кеш болуы мүмкін. Қазақ музыкасының жауһарлары шырқалатын концерт шетелдік тыңдармандарға, студенттерге қызық болады деген ойдамын. Дәстүрлі түрде өткізіліп тұратын кеште романстар мен аспаптық шығармалардан өзге музыкаға үндес поэзия шумақтары да орындалды. Қазақстан Республикасының ұлттық музейінде Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығына орайластырылған Таңшолпан халықаралық тәуелсіз суретші әйелдер қорының Таңшолпан атты көрмесі ашылды. За 30 лет независимости. Біз бұл көрмемен тәуелсіздік алған 30 жыл ішінде талантты әйел суретшілердің мәртебесі қаншалықты көтерілгенін көрсеткіміз келді. Олар түрлі бағыттар мен жанрларда керемет туындыларды дүниеге келіп жатыр. Қамтылған тақырыптар арасында табиғат, ана, әйел образы, абстрактілі композициялар, контемпорари стилі және басқа да бағыттар бар. Экспозицияға кескіндемелі графикалық жұмыстар, мүсін және сәндік қолданбалы өнер туындылары қойылып, барлығы 50-ден астам кәсіби суретшілердің жұмысы ұсынылды. Қарағанды облыстық бейнелі өнері мұражайы қала күніне арналған көрме ұйымдастырды. Экспозиция мен әлеуметтік желілер арқылы танысуға болады. Көрермендер көрме арқылы Қарағандының көшелері, ғимараттары және қаланың негізін салушылармен жақынырақ таныса алады. Кеншілер шаһары ресми түрде 1934 жылғы 10 ақпан күні қала мәртебесіне ие болған. В этом году мы открыли... Биыл біз көптеген жаңа көрмелер ұйымдастырамыз. Солардың бірі Қарағанды және қарағандылықтар деп аталады. Онда қаланың салынуына үлес қосқан, оның дамуына және қандай да бір жаңашылдықтар енгізілген тұлғалар туралы айтамыз. Онлайн экспозициядан шетелге қоныс аударған суретшілердің де шығармашылығымен танысуға болады. Солардың бірі латвиялық кескіндемеші Валентин Даниленко. Полюбив наш город, Ол Қарағандыға ғашық болып, музей қорына қалаға деген сағынышы бейнеленген туындыларын сыйлады. Біз әрине оның ықыласына өте қуаныштымыз. Жақын арада суретшінің барлық еңбектері топтастырылған көрме ұйымдастырмақшымыз. Егер елімізде, жалпы бүкіл әлемде эпидемиологиялық жағдай тұрақталып жатса, автордың өзінде шақырамыз деп жоспарлап отырмыз. Айта кетейік, онлайн көрмеден көрермендер Қарағандылық музейдің қорында сақтаулы тұрған құнды жұмыстармен, олардың пайда болу тарихымен және айтулы оқиғалармен таныса алады. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. Семей қаласындағы Абай атындағы театрда 13 ақпан күні Жарқанат опереттасы өтеді. 13, 14, 16 және 17 ақпан күндері Горький атындағы Орыс драма театрында ресейлік қоюшы режиссер Евгений Гельфонд Светлые думы сахналық фантазиясын ұсынады. Жамбыл атындағы филармония артистері 14 ақпан күні скрипка музыкасының кешін өткізеді.